Төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері осындай атаумен елбасының жыл сайынға халыққа арналған жолдауы жарық көрді. Кеше күні президент тікелей эфирде маңызды құжаттың негізгі бағыттарын айқындап берсе, бүгін барша қазақстандықтар онымен басылым беттерінен танысуға мүмкіндік алды. Бағжан Ахмадина толықтырсын. Елбасының Қазақстан халқына арнаған жыл сайынғы жолдауы маңызды деген барлық саланы қамтып, ел дамуының негізгі бағыт-бағдарын айқындайды. Былда құжаттың өн бойынан соны байқадық. Әрине, өнеркәсіп қаржы секторынан бөлек, онда адами капиталдың дамуына баса назар аударылыпты. Әсіресе білім және денсаулық сақтау салаларына айрықша көңіл бөлінген. Мемлекет басшысы жолдауда орыс тілді мектептер үшін қазақ тілін оқытудың жаңа әдістемесін әзірлеп, енгізуді тапсырған. Бұл шаруаға солтүстік қазақстандық оқытушылар білек сыбана кірісіп кеткен. Біздің мектепте химия, информатика, тағы да басқа пәндер, ағылшын тілдерінде қосымша сабақтар жүргізіліп жатыр. Мұғалімдер ағылшын тілінде 9 айлық курстардан өтуде. Сонымен қатар елбасымыз, яғни орыс мектептерінде, өзге ұлт өкілдерінде қазақ тілін оқытуда біздің мектепте бір шама жұмыстар атқарылуда. Жолдауда мұғалімнің мәртебесін арттыру үшін жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша сабақ беретін ұстаздардың жалақысын 1-ші қаңтардан бастап 30%-ға көтеру туралы айтылған. Бұл жаңалық педагогтарды қуантпай қоймады. Сондай-ақ елбасы барлық өңірлерде балаларға арналған технопарктер мен бизнес инкубаторлар құру қажеттігін айтқан. Ол жас ұрпақтың ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысуға және өндірістік технологиялар саласында бейімделуіне жағдай жасамақ. Өйткені отандық IT технологияларды дамытып, оны барлық салаларда қолдануды үйрену керек. Президенттің бұл ойын жас бағдарламалаушылар да қолдауда. Мы занимаемся цифровыми решениями. Біздер медицина саласына қажетті сандық технологияларды әзірлеумен айналысамыз. Надежда деп аталатын ақпараттық жүйеміз медицина қызметкерлерінің жұмысын автоматтандырып, тұрғындар алатын қызметті жылдамдата түсуге жағдай жасайды. Яғни, қарапайым халық дәрігерлерге электронды жүйе арқылы жазыла алады. Алдағы уақытта ұялы телефондарға да осындай бағдарламаны енгізіп, смартфондар арқылы да кезекке тұрып, дәрігер шақыртуға мүмкіндік тумақ. Нұрсұлтан Назарбаев өз жолдауында 2018 жылы цифрлық дәуір өнеркәсібін қалыптастыруға арналған индустрияландырудың 3-ші 5 жылдығын әзірлеуге кірісу қажеттігін айтты. Мағжан Ахмадина, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.